Ресейден каптап келип жаткан орустарды бүгүн токтотпасак, бул биздин басымызга үлкөн апат болмакча. Айналайын калың элим казагым, ар халык өзүн куткарат. Onu eş kim sırttan gelip kutkarmaydı. Bugünkü Kazak balasının tutasımen ul türetinde ünsüzdüğü, orsların altındağı kul münezdiligi, mınau Residen kelip jatkan 200 mıngdan artık orsdı, ol jene resmi tirkelgeni, tirkelmegeni var, solardın bärin kırgızıp koyup, tutas koğamının olarga ünsüz oturuğu, ol anıgında bizdin tәуелсіздігімізге төніп тұрған үлкен қатерді көре отырып үнсіз қалу. Қалың елім, қазағым, ешқандай бір қауым өзін-өзі құтқармайынша, оны Құдай да құтқармайды, оны басқа халық та құтқармайды. Сен егер өстіп орыстың қазақ жерін бейбіт жаулап алуына, қан төкпей жаулап алуына, қазақты мақтамен бауыздауына бүгін үнсіз көніп қарап отырсаң, ертең дәл осы күні келер жылы осы уақытта мүмкін сен ауыл-ауылың мен қала-қалаң мен қирап кетерсің. Ай қалың елім, қазағым, басыңнан қанша мәрте өтті. Ата жау орыс 2,5 ғасырдан бері қазақты қынадай қырып келе жатыр ғой. Оны қайталап айтудың қажеті де жоқ. Оны әр қазақ біледі. Ал Украинге осыншама сұмдықты жасаған бұл орыс. Украиндерге осыншама сұмдықты жасаған орыс, қазақтың мұнайы мен газы, бүкіл жер әлемдегі уранның 60% ұстайтыны, бүкіл алтын, күміс тағы басқа байлықтар үшін болса да, тіпті мынау Қытайға экспорттайтын мұнай газ құбырлары үшін болса да, Орта Азиядағы аса маңызды стратегиялық маңыз үшін болса да, жалпы олар қазақтан ешқашан айырылмақ емес. Себебі қазіргі Тоқаевтың билігі ол қуыршақ билік. Ол екі қолы қазақтың қанына малынған билік, ол Назарбаевтық биліктің жалғасы. Айналайын қалың елім, қазағым, ояныңдар, бастарыңды көтеріңдер, мынау болып жатқан сұмдықтарды көтеріңдер, әлемнің назарын аударыңдар, сол әрбір орыс неге келді, не үшін келді, қоғамның, дүние жүзінің назарын аударуға тырысыңдар, әлеуметтік желіде салыңдар, митингі өткізіңдер, алтау болып, жетеу болып, он болып, құда жекжат, бауыр, туыс, туған болып, жинал, бүндеу тастаңыздар. Қалың елім, қазағы, мына үнсіз жату, ертеңгі миллиондап қырылудың басы. Бүгінгі сенің өз басыңды қорғаштап жатқаның, ертеңгі үрім бұтағыңмен, туыс туымаңмен, құда жекжатыңмен отырып қырылудың басы. Сенің үнсіздігің ол ата-бабаларымызда қайталанған Құдай сақтар деп отырған сол қазақ қынадай қырылды. Жаман сөз айтпа деген сол қазақ жаман өліммен өлді. Құдай сақтасын, өкімет бар ғой деген сол қазақтың жанын өкіметтің өзі алды. Жаңағы дұғасын жасап, ең соңында сол дұғасын жасап отырып аштан өліп қалған сол қазақ. Дұға ол амалдың үшінші категориясы. Амалдың бірінші категориясы Құдай жақсы көретін категория қарекет. Қарекетке шамаң жетпесе тілмен, ал тілге шамаң жетпесе Құдайға жалбарын, және ол иманның ең әлсіз дейді. Яғни Құдайға жалбарынуды дұға десек, дұға үшінші категорияда. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның өзі соғысатын кезде түнімен дұға жасады, бірақ одан бұрын қарекетін жасады, қаланы айналдырып ор қазды, сауыт сайман жасады, әйелдерге дейін азық түлік дайындады, жастар мен жасөспірімдерге дейін әскери жаттығу жасады, өздері жоспарлады. Ал тек қана дұға жасап отырса, Құдаймен күні түні періште арқылы сөйлесіп отырған сол кісі дұғасын жасап қана отырар еді ғой. Сондықтан айналайын, мұсылманның қорғаны дұға деп қойған дүмше молдалардың өтірік сөзіне сенбеңіздер. Мұсылманның қорғаны дұға, бірақ дұға барлығын шешпейді, қарекет шешеді. Егер кімде кім, қандай да бір қауым өздерін өзгертпейінше, Құдайдың оларға беретін нығметі өзгермейді дейді. Өздеріңізді өзгертіңіздер.
kur söz eşitten kede özgürtpeydi. Altımen karekket jasadı. Paygamberdin özü karekket jasadı. Amalın jasadı. Sodan keyin duğasın jasadı. Duğa men karekket katar jüruü kerek. Mınau dümşe moldalar bizge mıñ jarım jıldan bergi dinnin terisin alıp keldi. Olar dinde biznes jasadı. Kazaktın ölüsinen de tirisinen de akşa jasap özleri osı kazaktın kanın tespey sorup keldi. Sonduktan mınau dümşelerdin söz emes. Özüñnin logikaña sen. Ata babalarımız Karagerey, Kabanbay, Kanjıgalı, Bögenbaylar jauğa şapkanda, Abılay babamız Jungardı kınadai kırganda duğa jasap üyinde oturgan jok. Duğasında jasadı, kılışında kayradı, nayzasında biledi, jebesinde dayındadı. Ata jau Jungardı kınadai kırıp jer betinen joydu. Endişe kalın elim kazağım, bos oturu jaramaydı. Esteriñizdi jiñiñizdar. Bugünkü kazak jerine gelgen her bir ors ertengi özüñniñ süyüktü ulıñdı, süyüktü kızıñdı kınadai kırat. Ulıñdı kul kıladı, kızıñdı kün kıladı. Endişe şañırağıñdı kıratıp, uğuñdı sındırıp, tas talkanıñdı şıgaratın osı orıstar bugün jeriñe jımıyıp, jımpıyıp kirip jatır. Ündemey oturgan Tokayıptıñ satkın biligi olardı eşkaşan tospaydı. Sen kötörül, sen narazı bol, sen älemniñ nazarına audar. Kalay audarsan olay audar. Halkarada bunun mısalı köp. Halkarada osı bunday baskınçılarga en soñda şıdamagandar tipti üstüne benzin kuyup bolsa da älemniñ nazarına audargısı geldi. Oğan dälel 1919 jılgı 4-cü maydağı Kıtay'dan ulçuldarı. Kıtay ultunun müttesini satkan satkın birlik şetelmen tensiz gelsin şartka kol koyganda Kıtay ulçulu özün örtep sol arkılı jastardın nazarına audargan bolatın. Kalın elim kazağım, aynalayın halkım, aynalarında Europa, Amerika'nın tutas tarihinden qara tek kana kürös, kürös be eşkim kutkarmaydı. Küröspey seni eşkim kutkarmaydı. Kökten paygampar da kuday da tüspeydi. Jalvarın bırak kareketinde jasa. Duğanı jasap koyup kareketiz otursan kurdumga ketkenin sol. Mına ors bizden mängilik jaumız. Orsdan kutulmayınca eşkaşan kazakka jaksılık gelmeydi. Aman bol kalın elim kazağım. Kazağımdı süygönümden, her kazak menin jalgızım degenden gana sizlerge osını aytıp oturmın. Biz kazak üşün küröstük. Kazak üşün 20 neşe merte sotunda bolduk. 3 kılmıstık ıs kozgaldı. 2 akımçılık ıske jawap berdik. Söytüp 7 jılga sottaldık. 40 belen jıl jiga mal mülkümüzden ayrıldık. Söytüp bökül otanda turumuzdun özü kauptu boldu. En jakın senimdi seriklerimizdi, koldauşlarımızdı öltürdü. En sonunda özümüzge ölüm kaup tönüp, onısın aşık aytkanda şetelge ketuge mäjbür bolduk. Al biz istedik. Kazağım üşün, halkım üşün tau kelse süzüp, tas kelse şaynadık. Ustağan jerde kolumuz, tistegen jerde tisimiz kaldı. Siz ne isteysiz? Siz eşkaşan kütpeñiz sırttan bireu kep kazakты kutkarat eken dep. Bükül halkты, bükül elderdi, bükül osı bugünkü azat elderdi bir adam kutkargan jok. Sol halk özü oyanıp, özünün içinden çıkkan başlarına erip, uyumdasıp bir Birev ölgende ekincisi sonun kolundan karuda alıp, tuğda alıp, tük kötörülüp, jumıs istegende gana aman kaladı. Aynalayın, sen uykuda jatıp, sen üşün birev eş kaşan barlık şaruanı tındırmaydı. Ansama, kıyaldama birev sen azattık kalıp şıkadı dep. Özün, oyan, aynalandı oyan. Aman bol, kalın elim kazağım.